құрметті көрермендер, сіздермен бірге Қазақ Таймс әуе компаниясының жүргізушілері біздің бағдарламаның көңіл күйі жерден 7000 метр биіктікте. Бірер уақыттан соң біздің рейс көңілді сапарға шықпақ. Көрсетілім кезінде темекі шегуге болмайды, орныңыздан тұруға болмайды, ұялы телефон қосуға болмайды, табалдырыққа тұруға болмайды, нанның қоқымын шашуға болмайды, керегені керуге болмайды. Айта берсең, қазақтың тиімдері көп. Қысқасы, хабар арнасынан ауысуға болмайды. Өйткені алдарыңызда Қазақ! Құрметті телекөрермендер, сіздермен бірге еліміздегі ең қызық бағдарлама Қазақ Таймс және Қазақ Таймс әуе компаниясының экипажы. Қарсы алыңыздар Мырзабек Еркебұлан, Марат Оралғазин және Мереке Қуанышбекқызы. Көңілді сапарға қош келдіңіздер. Әрине, Заратуштра бэнд тобымен бірге. Бірер минуттан кейін Қазақ Таймс әуе компаниясы көңілді атмосфераға көтерілмек. Ең бастысы, қауіпсіздік белдігін тақпай қойсаңыз болады. Жай ғана жайғасып, Қазақ Таймсты тамашалаңыздар. Қазақтың барлығы алда, Қазақ Таймс! Қазақ Таймс алда! Біріншіден өтірі айтасын қол жөз деген жоқ менде. Лукич деген бар ол арасын. Лукич деген бар. Бәр қарай? Мынадан қалайсыз. Мынау? Баобаб деген прическа. Мынау қалай? Ойбай, ойбай. Келей, Украинаға барып өнер көрсете берсеңіз болады. Шетелде емес, ол жоқ емес. Лукич деген прическа мынау. Лукич. Ой, жоқ, болмайды. Лукич. Болмайды, болмайды. Болмайды мынау. Қай қиып алған болмаса, неге киіп алған болсын, болмайды мынау. Мынау қалай енді? Қысқа шаш жараса деген негіз сізге? Бұлай болады енді. Пойдет. Пойдет. Келесі. Күтпеген. Күтпеген шаш мынау. Мынау менің 18 жасым. Ведущий ма? Ага, выше ма. Хорхан! Ой-бой! Хайрат Нуртас. Шакира. Шакира, бәрекелді! Дастан, Дастан! Дастан, браво! Как можно после этого не угадать? Но я не знаю. Әдеттегідей қазір қандай айдар? Мен алдандым айдары. Кімді алдаймыз? Аша Матайда. Аша, пайдаланма. Осы сәтті негізі пайдалана отырып, мен сізге өзім ғашық сезімімді білдіргім келеді. Аша. Қойш, қойш, брат. Все, успокойся, братан, не надо, не надо. Сауда жасап жүрген кезде, сонда теледидарлардан «Аша, мен сізді сүйем» деп айтқан кезде, мен бір түрлі оқалым, өзім кішкене бай. Жұлдыз болып жанайық, мәңгі бір болайық. Махаббатым жаранам, сен нұр шуағым, біз салу сезімім. Шырағым, шыңғыр көз алдыңдан өзгер
Қызықтаймыстың қызықтары жалға суда. Еркебұлан, сен білесің бе, әйгілі Дженнифер Лопес өзін-өзін Джейло деп атайды екен. Естідің бе? Естідім. Соған еліктеп біздің Лұқпан Жолдасов өзін-өзін Ұлджо деп атайды екен. Ұлджо? Ұлджо. Қарсы алыңыздар, Ұлджо! Лұқпан Жолдасов! Келдіңіз аға, біздің сахнамызға. Рахмет. Біріншіден өтірік айтасыз, Ұлджо деген жоқ менде. Лукич деген бар, ол рас. Лукич деген бар. Лукич. Оны теберсін, Лұқпан Есенов ағамыз, тамашаның президенті сол кісі ойған. Ұлджо деген де өздерің шығарып алған шығарсың, бірақ негізінде жаман емес. Сол қарамастан, негізі сіз өзіңіздің әндеріңізді тек қана Қазақстанда емес, сонымен қатар шетелде ротацияға жіберетін шығарсыз. Кім біледі? Мүмкін сол жерде мына жаңа лақабат керек болатын шығар. Ұлджо. Күшті емес пе? Жақсы. Американың чарттарында Ұлджоның орындауында Лейла, Лейла, қалқамай. Лейла, Лейла, қалқамай. Yeah. Мен ойымша жақсы идея сияқты. Жақсы идея, қабыл алдық. Жалпы, Лұқпан аға, біз білеміз, сізді мынау шаш туралы, мұрт туралы талай талқылаулар жалпы жүйкеңізді тоздырды. Сондықтан Лұқпан аға бүгін осы сіздің шашыңыз, жалпы кейпіңіз туралы әңгіменің барлығын тоқтатамыз. Бүгіннен бастап осы тақырып жауап ұстаймыз деген ойдамын. Ой, рахат ай. Бүгін соңғы рет тағы бір рет талқылаймыз. Қошеметтеріңізбен. Лұқпан аға. Негізі сіздің кейпіңіз, мына бейнеңіз барлығымызға ұнайды, бірақ көптен бері сіздің имиджіңіз өзгермеген сияқты. Сондықтан Қызық Таймс бағдарламасының имиджмейкерлері, стилистері сізге керемет бейнелер, стильдер дайындап қойды. Бірге тамашалайық. Экраннан тамашалайық. Қызық Таймс. Сабақтарыңызбен, құрметті достар. Кеттік ендеше. Ендеше мінекей, сізге жаңа-жаңа шаш үлгісі, мынау қалай? Жақсы, бірақ мойным қылтиып қала ма деп ойлаймын, өзім ұзын мойын. Ырғайдай қалай болатын? Болмайды, иә? Көрейік. Жарайды, келесің. Келесі. Мінекі мынау қалай? Мынау енді Ұлджо деген атқа келесі сияқты мынау, иә? Америкада осымен Ұлджо болсаңыз бірден хит болады. Анандай болып кетіп жүрмін, құрсын. Анандай? Анандай. Мынадан қалайсыз? Мынау? Баобаб деген прическа. Е, болмайды бұл енді. Мынау кәдімгі қазақтың кекілі бар не сияқты ғой. Мынау менің жас кезім ғой дейсің. Мынау менің жас, бірақ жас кезім бірі. Осындай шашым осындай болды менің. Иә. Келесі ендеше. О, міне. Мынау кәдімгі түрікпен болып кетті мына жерде. Шашыңыз сөйтіп көтеріп, сарыға бояп қойсаңыз осылай жасауға болады негізі. Шашыңыздың ұзындығы да келеді. Жоқ, несі ұнайды негізі, бірақ ана несі ұнамайды. Ана екі бұрын бар ма, бірдеңе бар. Болмады, иә? Болмады. Келесі онда. Мынадан қалайшы. Негізі қазіргі кейіптен осын шығаруға болады. Қалай мынау? Білмеймін енді, жасым менің келмейді болған. Жараспай ма? Жараспай сияқты. Мына жерде сіздің құлағыңыз көрініп тұр. Мен құлақ менде әрқашан ашық тұрады. Испановтың құлағын көрмей кеттік қой, ә? Ол енді рас шығар, білмей құлағым. Арқа жалғастырайық. О, Битлз. Но менің енді Пол Маккартнидің бұл енді шашы 13-14 жасында осындай болды шаш. Осындай болды ма шаш? Иә. Мына жерде жалпы Болат Жолдасовқа ұқсап кеткен сияқтысыз ұлыңызға. Болат, наверное, керісінше маған ұқсап кеткен сияқты. Керемет. Жалғастырайық ары қарай. Мынау қалай? Ойбай, ойбай. Келе Украинаға барып өнер көрсете берсеңіз болады. Шетелде емес, Ұлджо емес, ол Лукич деген прическа мынау. Лукич. Ой, жоқ, болмайды. Лукич, Украинаға барып бара бересіз. Ары қарай. Мынау қалай? Қазіргі заманауи шаш. Көшеге шықсаңыз, таркан болып кеттім ба, не болып кеттім мына жерде? Хипстер. Қазір бұл стильде хипстер. Бұл бар ғой, дәл осы саған келеді. Мен жоқ. Саған келеді.
Я саған әдем жарасады. Жарайды, онда маған бересіз ба бұл стилді? Келем, берем саған. Болды, рахмет. Мінекей, мынау қалай. О! Пират болып кеттің, мен елп кеттің. Пираты Каспийского моря өкет. Жақсы қой. Жақсы оғанда. Күн өтпейді басыңыздан, кепкінің орнына. Маратқа еретті сәк бұл. Менде кепкі бар өзімді. Жоқ, саған әдемі керек болды. Шашым бар, маған керек керемейді көр. Келесі. Стилді тарата береді екесіп. Тарата береді, міне. Мынау қалай. Мынау мен кім болып кеттім мен, да? Мынау қалай енді. Қысқа шаш жараса деген неге сізге? Бұлай болады енді. Пойдет. Пойдет. Келесі. Күтпеген. Күтпеген шаш мынау. Мынау менің 18 жасым. Армиядағы кезіңіз бе? Армияға баратқанда бәрімізді шашты міндет түрде алдыратын еді. Сол алғанда осындай болған кезінде. Сол кездегі суреттер ма? Иә, сол кездегі сурет ойнаймыз. Келесі. Мынау ғой. Ей, Ақылбек Жеменей болып кеттім. Ақылбек Жеменей. Ақылбек Жеменей. Ақылбектің арасында нетіп қоятыны бар еді, соған болып кеттім. Жоқ, болмайды. Ақылбек Жеменей немесе Айжан Нұрмағанбетова? Кетіп қалады ғой. Кетіп қалады. Ақылбекке сыйладық қой. Опа. Е, мынау әдемі екен. Мынау стил дресс сияқты. Иә. Лұқша. Иә, бірақ маған келмейді. Келмейді. Стиль әдемі, да. Келесі. Боксерлерге жақсы келеді. Мынау қалай. Жапонияда өнер көрсетсеңіз осындай шаш үлгісін жасасаңыз болады. Жоқ, ол үшін форма керек кішкене. Қарын жіберу керек. Аха. Андай сумайс болу керек пе, сондай бір жер болу керек сияқты. Кішкене балоновый куртка кисеңіз болды. Ішіне газеттер тығып қалады ба? Міне. Мынау енді қарапайымдау, иә? Мынау енді аздап болатқа келеді енді. Иә. Мынау қарапайымдау. Бірақ жастар сізге. Жастардікі. Кетті, келесі. Әне. Міне, мына жерде бағанағы сурет, бірақ Майк Тайсонның татуировкасы бар екен. Өмірде бокспен заниматься етпеген мен енді. Тайсон екеуіңіз дуэт айтсаңыздар болады. Болмайды ол. Болмайды сізге, иә? Маған келмейді. Мынау қалай. Опа. Бәрі ұнап тұр, бірақ сырға ұнамай тұр. Лұқпан Бекхэм. Сырға ұнамай тұр. Қалғандары. Сырға жоқ тұр. Сырға мен жетен ол құлағында. Жоқ. Мынау татуировканың арасы лов деп тұр. Мен татуировка салмаймын, армияда бір рет салып едім, осы қалып қойды, сол кетіре алмай жүрмін. Жалпы ұнады мынау. Мынау ұнады. Мынау да болады. Жақсы екен. Келесі. Мынау ше. Болмайды, болмайды. Болмайды мынау. Қай киіп алған ғой, баса не киіп алған болсын, болмайды мынау. Қыста киетін ғой, қыста киетін. Қайдан алып жүрсіңдер? Құлақшының орнына кие бересіз. Аға, сіз мұрттың цветін айтсаңызшы, мұрттың түсі. А, мұрт бар екен мына жерде. Иә. Жоқ, жоқ, мына кім? Болмайды, иә. Келесі. Опа. Апарашкының шашы мынау. Ара, Калифорния айтатын группаны атырады. Иглздағы барабаншы сияқты болып кеттім ғой. Алып тастай, ойбай, ойбай, болмайды. Ба, Иглздағы барабаншы кім? Бақытжан? Бақытжан, иә. Келесі. Менен неше түрлі түр жасауға болады екен ғой. Болмайды, болмайды. Байқамай жүр екенсіз, ә? Байқамай жүр екен. Керек, мен ары қарай жалғастырайық, келесі. Неше түрлі нелер жасауға болады екен. Опа. Мынау. Как раз Чингисхан. Жақсы секілі. Темпо. Е, темпоға келеді, иә. Болмайды, құрсын, маған бұндай қайда. Келесі сонда, көрейік. Опа. Мынау енді кетіп қалады енді. Мынау енді келеді. Кім екеніңді білмейді, рахат шығып алып тек. Жатып ойнайсың ба, аунап ойнайсың ба, өзің білесің. Ұнады мынау маған. Осыны қалдырамыз ба? Осыны қалдырайық. Болды, онда жаңа ғана сіздердің көздеріңізше, құрметті достар, Лұқпан ағамыз өзіне жаңа стиль қабылдады. Бәрекелді достар. Лұқпан аға, мынаның барлығы жай ғана эксперимент тұғын. Сөйтсе де біраздан бері мына имиджіңізді өзгертпеген сияқтысыз. Осының ішінен шынымен де былай қалжың ретінде емес, алатын бір дүние бар ма мына жерде? Бар, бар. Қайсы? Қысқа ма, ұзыны ма, қандай шаш? Ұзын болғанда қоса ана жерде жөнді ұзыны жоқ. Бір қысқасы бар екен, маған ұнады. Бірақ осы жақын арада имиджіңізді өзгертетін жоспарыңыз бар ма? Жақын арада жоқ. Жалпы негізі Сембек Жұмағалиев ағамыз 50-ден асқанша сол жүрді, бір күні шашын алды. Сосын айтады, мен құлағым біртүрлі аппақ, мойным біртүрлі жел соғады деп жаңа сөйтіп жүрді, біраз үйренді бірақ.
Сол сияқты үйреніп кететін шығармыз енді жайлап-жайлап. Өзімізге уақыт егесін қиямыз ғой, қайыққа барамыз. Лұқпан Жолдасов, Қызық Таймс бағдарламасында. Қошеметтеріңіз. Ағамыз студиямызға қорғау келмепті. Біздің ағамыз өзінің тобымен бірге керемет әнмен келді. Қарсы алыңыздар, Дауыс Кейзет тобы. Қарсы алайық. Құрметті телекөрермендер, келесі біздің сахнаға шығатын өнерпаздарды Ерке Болдан айтады, кім шығатын? Жо, сен айт. Сен айта бер, Ерке Болдан. Ей, жасың үлкен ғой, сен айт. Айта бер, Ерке Болдан, жүрген етпейді. Давай, сен айт. Алдавай. Айтса енді. Айттым ғой, алдавай. Құрметті достар, сахнада
ал, давай. Кәсіндерді ескірмейді, өздерді ескірмейді. Шабалықтарыңыз. Қош келдіңіздер. Қызық Таймс бағдарламасында алғашқы рет кездесіп тұрмыз сіздермен. Соңғы рет емес деп ойлаймын. Сондықтан біріншіден сіздердің керемет ән шығана емес, сонымен қатар кәсіби биші екендеріңізді білеміз. Сондықтан сіздерге ұсынатын шағын сайысымыз дәл осы биге байланысты. Жалпы ойынның шарттарымен таныстырып өтіп кетейін. Екеуіңіздің біреуіңіз мына креслаға отырасыздар. Ана экраннан белгілі бір жұлдыздың аты шығады. Жұлдыз емес, бишінің десек те болады. Белгілі бір бишінің, иә. Сіздер би маманы болғандықтан оны тануларыңыз тиіс. Ал кім жасырады, сол жасырын адамның биімен немесе іс-қимылымен көрсету керек. Қысқаша айтқанда, бұл кәдімгі крокодил ойыны бар емес пе? Бірақ оның бишілерге қатысты түрі. Қысқаша айтқанда, бұл біздің сайысымыздың аты әнші, биші, күйші, крокодил. Сонымен құрметті достар, Қызық Таймс бағдарламасында әнші, биші, күйші, крокодил айдары. Ал давай тобы Шоқан биді жасырады, ал Данияр соны табуға бар мүмкіндігін жасайды. Кеттік онда, бастаймыз. Сонымен бірінші биші, кеттік. Ал, оқып алдыңыз ғой. Кім, ойлан. Мен десей, мен. Мен емес. Бейті батырған грузин. Эй, ты шо? Дұрыстап көрсейш. Грузин ба? Онда Майкл Джексоншвили. Майкл Джексон. Қошу әттеріңіз, Майкл Джексон. Келесі. Бол тек қана басы, мынау. Аха. Матрица деген бей. Backstreet Boys ба? Backstreet Boys. NSYNC. NSYNC. Justin Timberlake. Justin Timberlake, бәрекелді. Келесі бейші. Келесі. Циганка. Нағима Есқалиева. Қазір. Показывай. Көрсете бер. Динозавр, шашы бар динозавр. Қамажай. Жо, ана, қоралай көз қоланша сонай. Макарена, румба, танго. Көмек керек. Ай, не? Тауық. Шоқан. Шакира. Шакира, бәрі келді. Не деген? Сонда бір-біріне... Бір-бірін түсіну мұнаға. Данияр Шоханды Шакира деп атайды деп. Бірден тапты қой. Келесі. Аха! Ол ана. Рики Мартин. Байқысы Рики Мартин. Ой. Латина. Бейонс. Бәрі келді. Бұның енді мынауда жоқ. Вышивай. Қорқам. Ойбай. Қайрат Нұртас. Билетінде қажет жоқ. Бұл кісінің бір қимылы болды. Хит. Келесі. Опа. Опаңай. Сифуын жол барыс. Браво. Келесі. Опа. Ал. Ұрлан Абдулин. Келесі. Ең. Кеші ма? Екінші тапты арғара келесі. Ведущий ма? Я не... Марат па?
Я. Сонда, көрдің ба? Мен өзімді содаймын деп ойламаған едім. Да, сен мейлі ғой, сен ыржи, мен аузым гараж кәдім, мен мұны көрсетіп өзім. Жарайды, келесі. Келесі. Аха. Аха. Тойлары жете. Ринго. Бәрі келді. Байқадыңдар ма, сендер қалай мазақтайтын? Келесі. Мынау енді. Қанеки. Мен. Бәрі келді. Браво! Орын ауыстырамыз, орын ауыстырам біткен жоқ. Енді Шоқан Даниэль сізге жасырады. Кеттік. Ал. Ернар Айдар. Элвис Пресли. Бәрі келді. Кеттік арғара келесі. Походу, мне самое легкое попалось, а? Лебединое озеро, Волочкова. Браво! Бәрекелді, келесі. Ага. Да-да-да. Это же не я, Дани. Я хочу знать, кто это. Тасыш. Жылан. Жоқ, көрсетші, мен подсказка беріп тұрам. Көрсете бер жаңағын. Тер шашыраватыр болай. Тер шашыраватыр. Біздік наш. Наш болды. Ауызды жұмыс еткізе. Ауыз. Ән жерде ауызға көп нәрсе байланысты. Ен. Бог миловал, не видел. Ой, видел. Гордон. Пластик кит паратор. Хайда кит паратор. Жберду ну яха. Ну еще что-нибудь покажи. Ассоциация, версишь мне. Ассоциация. Ассоциация. Дастан! Дастан, браво! Келесі? Келесі. Опять Ринго? Браво! О, не деген қабақ мұн! Келесі? Аха! Мынаны қалай көрсетеді екенсің? Ерка Сарды. А? А, Нұрлан? А, Еска? Он сказал Ерка. Ерка? Ерболат. Ерболат, бәрі келді, келесі. Да. Опа. Мороженое. А, этот, Дженнифер Лопес. Бәрі келді. Қадеке тағы біреу. Ау! Шыққан еміз. Айжан Нұрмағамбетованың әпшесі. Это Гага. Леди Гага. Леди Гага, бәрі келді. Келесі. Опа. Опа, бірден. Че-то пайка тебе сложная, да? А, этот, сейчас. Этот. Пацан! Наш, походу, казахстанский, да? Ага. С шляпой, понятно. Шляпа его забыл, наш казахстанский. Что делает? Еще раз покажи. Солд мне. Бизнесмен айналсат. А, этот, который, Айбек? Нет?
который. А, Тончеков? Нет? Еще? А кто там? А кто там уже есть? Этот... О, что-то знакомо. Серик Ибрагимов? Нет. Че, битикши, мысал. А, былай, давай, давай. Давай, давай, давай. Сен билей бер. Мен кәріс, ол қазақ. Как можно после этого не угадать? Но я не знаю. Как? Давай, тоқта. Зафиксируем, зафиксируем. Тоқта, конец, тоқта. Конец, зафиксируем. Стой, тұрш. Лай көрсетей. Мне вот так вот. Орда? Орда. Вот один? Орда что ли? А, вот это, да, да. А, уй, Акапов. Ары қарай, келесі. Біз билеп кететін ойлаған. Опа. Бедный Даник аш патил. О! О! А, мұны табасын енді, сендердің сүйікті. А, не, а, бұл. Я, я. Эфэ! Бұлар. Келесі. Қадырлы қонақтар, бізде қонақта ешқашан қартаймайтын, ешқашан ескірмейтін мәңгілік заманауи топ Алдабай! Құрмет достар, бізден бірге орындар қазақтай маз, қазақтың барлығы бізде! Эй, сулу, тус,
Достар, әдеттегідей қазір қандай айдар? Мен алдандым айдары. Кімді алдаймыз? Аша Матайда. Ал оқиғаның қалай өрбейтінің барлығымыз дәл қазір келесі сюжеттен тамашалаймыз. Қызықтаймыз. Мистериенс тобының әншісі Арман Қоңырбаев әрине біздің сұрауымызбен құрбысына сыйлық ретінде теледидар таңдауға Аша Матайды шақырған болатын. Ал бұл дүкенде Ашаны бар жан тәнімен сүйетін теледидар сатушы бар екенін Ашаның өзі әлі білмейді. Сонымен романтик сатушы Ашаға сезімін қалай білдіреді екен, Аша мен Арманның іс-әрекеті қандай болады екен, осының барлығын бірге тамашалайық. Қызықтаймыз. А ты почему вы не хотите большой? В комнате же классно большой. Ой. Паша. Паша, пойдем в номер. Осы сәтті негізі пайдаланып отырып, мен сізге өзім ғашық сезімімді білдіргім келеді. Аша, мен осы сәтті көп армандап едім негізі екі жылдай. Бүгін болады деп ойламап едім мен де. Аллаға шүкір осы. Қобалжып кеттім кешіңізмен. Және көрген кезде әрең өзім ұстадым сіздің. Творчествоңызға екі жылдай мән беріп, сізді бір көргеннен ғашық болып қалдым, Аша. Аша, қасындағы жүрген жігітіңіз, мен оның негізі күнді бар басқа клубтарда, басқа қыздармен көрем, шынын айтқанда. Аша, ол сізге мен махаббатымдай махаббатты сыйлай алмайды. Қасындағы жүрген жігітіңіз негізі көп басқа қыздармен қыдырады. Мен оны ұлғида көремін. Басқа қыздарда басқа құлыптармен ұлғида. Біз достармен қыдырған кезде мен оны ұлғида көремін. Ты че, охренел, что ли? Қойш, брат. Все, братан, не надо. Привет. Я хочу ответить, это ужасно.
Аша Матай және Арман Қоңырбаев. Сахнаға шықсаңыздар. Аша, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, көңіл күйім тамаша. Алданған қалай екен? Алданған онша емес енді, шынымды айтсам. Бірақ деген менен ең қорқыныштысы Арманның төбелескені болды мен үшін. Шынмен ол қызықты да, бірақ қорқынышты сәт. Негізі жігіттер сіз үшін жиі төбелесетін бе еді? Мен жиі төбелестіретінмін десем болады. Бірақ мен бірден сене қойған жоқпын, неге десеңіздер, Арман енді өздеріңіз көріп отырғандай, Арман Қоңырбаев негізінде өте салмақты жігіт, көп сөйлемейді, немесе көп осындай жағдайларға, келеңсіз жағдайларға түсіп тұрмайды. Мен негізінде қашып кететін едім да, жоқ, ол қашпайды. Бірақ дегенмен ол оймен баспен істейді да, ең бастысы егер де осындай жағдай болып қалса, мен білемін мысалға. Баспен ұра ма? Жоқ, баспен ұрмайды. Қолмен ұрын, баспен ұрын деген, баспен сөйлеседі. Жоқ, сөйлеседі, ақылмен, оймен ғана осындай мәселелерді шешіп тұрады. Мүмкін ана жерде кәдімгідей қызғанып кеткен шығар, мүмкін ол... Білмеймін, өзінен сұрап көрейік. Неге айттың? Неге айттың, Арман? Негізінде арасында кейбір ударлар андушы болды енді, барқтан барқтан. Жоқ. Қайда анау жігіт? Андушыйдың мейлі енді. Душаны қой отыр. Неге үйттің? Ана жігітті аядым не болса да. Неге шын сезім білдіріп жатқан балан барып ордың? Не үшін? Енді ол бұл алданы шоу болғандықтан, біз бәріміз бірге болғандықтан бұл шоуда. Сөйтіп жасадым. Бізге жауыз жатыр көрдім да? Негізінде Аша уже байқай бастады ана жерде. И күлкінге кетті да, и Ашаға қарамай кет қалдым. Түбі төбелесуге барып кеткен жоқ. Мен махаббатымдай махаббатты сыйлай алмаймын. Аша. А негізі Ашаға мынандай сұрақ, жаңағы сауда орталығында жүрдіңіздер. Жаңағы жігіт экранда пайда болған кезде қандай сезімде болдыңыз? Сізге осындай бір әдемі түрде өзінің сезімін білдіріп жатты. Қалай жүрегіңіз елең етті ма? Жалпы маған бар ғой, жігіттер сезімін жиі білдіріп жатады. Дегенменен... Жалпы бар ғой, маған жігіттер өздерінің сезімдерін жиі білдіріп жатады. Бірақ мынандай жағдайда бірінші рет болдым. Неге десеңіздер, көбінесе SMS жазады, хат жазады деген сияқты, немесе бір қоңыраулар болады. Ондай кездер жай игнорға салам. Единицасы бітіп қалған ғой, сосын телевизорға шығайын деген.
бірақ осындай кезде енді бір жағынан мен үшін бір мен ләззат алып тұрдым да, сондай маған жақсы сезімдерді айтып тұрған кезде. Арманда бетін негізі екі жылдай. Бүгін болады деп ойламап едім мен де. Қобалжып кеттім, кешіріңіз. Бір жағынан енді сескеніп қалдым. Енді бір түрлі ғой, сауда үйінде көбінесе адамдар жүр, мысалға өздерінің сауда жасап жүрген кезде сонда теледидарлардан «Аша, мен сізді сүйем» деп айтқан кезде мен бір түрлі оқалдым, өзім кішкене. Кім біледі, мүмкін ол бір сол теледидарды сатып жіберу барысында акция шығар. А, мүмкін. Содан кейін сіз сол теледидарды сатып аласыз. Ойлаңызшы, күнде қосып қалсаңыз сізді «Аша, мен сені сүйем» деп тұрады. Қалай ойлайсың, Ашаның жағдайында сен болсаң, екеуің осындай сауда үйіне кетіп бара жатып, бір қыз теледидардан «Арман, мен сені сүйем» деп жатса, Аша Матайдың, яғни Ашаның әрекеті қандай болар еді? Ол да төбелесетін бе еді, қалай ойлайсың? Ондай жағдайлар жиі болады негізінде, шаш жылам мен негізінде. Негізінде әрине төбелеспейді. Айтып, негізі ана жерде менің жаңағы достарымның, сол жерде актерлардың айтуы бойынша кішкене төбелес негізінде шынайы болып кеткен секілді болды. Негізі Арманның бір-екі соққысы кәдімгідей қатты тиді деп айтты жаңағы актер жігіт. Бір жігіттің бетінен ұрып жіберіпсің қолын. Сен кеткен соң оны ауруханаға алып барып, операция жасап, жаңағы... Оның операцияның ақшасы бір 150 мыңдай шықты, соны қайтарсаң... Жағдай қиын ба? Негізінде оны өзімді байқадым, өйткені енді шынайы төбелескен жоқпын, бірақ келіскен бойынша мен оны шапалақпен ұру керек едім да, камера артымызда тұрады ғой, сол кезде ол байқалмайтын еді да, ана жігіт деген қолын былай ұстап тұру керек та, мен шапалақпен ұрғанда дауыс шығу керек еді. Чиплок деген. Иә. Мен болса, келесі алып жұдырықпен ұрыппын да. Тағы қолынан емес, мына жағынан ұрып жүрген ба, сондай бір нәрсесі бар. Тағы да бұл алданудың бір амалын қашан сездім десеңіздер, мен білем. Арманның күші көп екенін білем, сондықтан да ешқашанда. Менде де негізі бицепсім бар енді. Сондықтан да үш жігіт болса да, бес жігіт болса да, егер де оны төбелес ұстап қызбайды ешкімге Арман. Қанша жігіт болса да, қатты жүгіреді ол. Дұрыс. Мен футболистпін ғой, қатты жүгіремін. Иә. Край вариант жұдырықтар. Жоқ, ол ешқашан қашпайды. Шын қашпайды ешқашан да. Бірден төтеп беруге дайын. Мен оны байлап қойғам. Қашпайды. Марат, ол ешқашан қашпайды. Ана ледниковый периодта ба, ана екеуі деп өліп қалады. Қысқасы, өтті ма алдау операциясы? Алдау операциясы өтті. Жігіттер, рахмет. Негізіне маған өте қатты ұнады. Ризашылығымды білдіремін сендерге. Қалай ойлайсың, келесі жолы тағы алданамын деп ойлайсың ба? Білесің бе, мен осымен үшінші рет алданып тұрмын. Әр кезде осы жігіттер енді алданбаймын деп айтамын, бірақ енді алданам, не істеймін, жігіттердің бұл профессионализмі десем артық кетпеспін, жарайсыңдар. Ендіше келесі алданғанда кездескенше. Арман Қоңырбаев және Аша Матай, қошеметтеріңіз достар. Қазақтаймыз достар, бізбен бірге қызықтай. Қазақтаймыз. Жарқырап күнімен
сенсіз жүрек сынарым. Yeah,
Сонымен құрметті Қазақ Таймс әуе компаниясының тұтынушылары, осымен бүгіндікке Қазақ Таймс әуе компаниясының кезекті көңілді сапары өз соңына жетті. Құрметті көрермендер, Қазақ Таймс әуе компаниясын таңдағандарыңыз үшін рахмет. Тек қана бір сұрайтынымыз, бағдарлама біткенше орындарыңыздан тұрмаңыздар, хабар арнасынан алыстамаңыздар. Қазақ Таймс әуе компаниясы әр жексенбі сайын хабар арнасынан сағат 20:00-де көңілді атмосфераға көтеріледі. Сол себепті келесі апта жексенбі күні біздің көңілді ресімізден қалқымаңыздар. Өмірлеріңізде мереке болсын. Өмірлеріңізде Марат болсын. Өмірлеріңізде Еркебұлан болсын. Келесі кездескенше!